Так. Так, оқушылар, группаларын болатын болса жібереміз қазір. Математика сауаттылық сабағы басталып отыр. Так, бізде экранды сәл жақындатайық. Ойбай. Наоборот, жүрдім ойдым. Санжар ағай? Өрген? Санжар ағайды сосын шақырып жүрші? Санжар ағайды 1 минутқа шақырып жүрші сосын, Так, қайсындар оқушылар, саламатсыңдар ма? Жақсы оқушылар, өздерің қайсындар? Қазір міне оқушыларымыз кірсе, сабақты бастайтын боламыз. Бүгін өте керемет тақырып өтем ба деп отырмын. Даусым естіліп жатыр ма сендерге? Естіліп тұрды, по идее. Оқушылар енді естіліп жатыр ма? Естіліп дейді. Өшіп тұру керек онда, я? Все. Осылай тұра берсін, я? Қалтаңызға салсыңыз, ол? Смело сала саламыз, ол? Все. Все, енді естіліп тұрса болды. Так, группадағылардың бәріне тағы жазып жіберейік. Математика сабағы басталды деп. Математикалық сауаттылық. Так. Қазір группаларыңа тағы да бір жібер салайыншы.
Так, қанша оқушы болды? 37. Так, бүгін оқушылар шықпаған есептерің болса маған Нұрбек ағай деген, қазір мен өзім түрімді көрсетіп жіберейін. Дайын болыңдар. Бұл сол көптен күткен ағайларың мен болам. Не болды ма? Қайт? Реальность ожидания дейді ғой. Так, мынаны былайынан істеп алайын, қазір оратып қоятын жақтым ғой. Так, оқушылар, бүгін сіздермен комбинаторика тақырыбын өтетін боламыз. Комбинаторика тақырыбын өтем. Дайын болсаңыздар, қазір тағы да бір екі-үш оқушы кірсін. Екі-үш оқушы кірсе, сабақты бастайтын боламыз. Так, бізде не отыр? Бәрекелді. Гүлім көрдің ба? Нағыл жүрегің жарылып кеткен жоқ па? Все, 37. Так, неге аз кіріп отыр? Мен кезінде 100 адаммен бірақ отыратын едім. Болмады мынау. Так. Жайлап сабағымызды бастай береміз ой дейм, Все, болды. Все, давайте. Азай болса көпті көріп, осын жайлап бастай берейік енді сабағымызды. Так. Зарядкасы бар, бәрі нормально. Все. Осы баламен бастай берейік енді. Так, давайте мен сабағымның басын каждый раз осы комбинаторикада бір немен бастаймын, өзімнің бір жолым бар. Давайте мысалы мынандай нәрседен бастайық, мысалы О, В, Ф, Ж, О, В, Ф, К, М, В, аха, сосын Я, Ф, Р, И, М, Т, Х, Ф, Р. Так, еще леп белгісі бар, аяғында. Леп белгісі бар. Енді ол қатты маңызды рөл атқармайды. Так, мынау енді бірге жазылып тұрған сөз. Мынау тоже бірге жазылып тұрған сөз. И мынау тоже бірге жазылып тұрған сөз. Мынаған бір қарап тұрып, біз іштен айта алмаймыз, Мысалы, мынаған қарап тұрып, не айтуға болады өзі ашы? Оф, Ж, Ф, МКМ, Яфр, МТХФ дейді. МТХФР дейді. Жалпы комбинаторикада, жалпы неге бұнымен бастап жатырмын? Бұл криптографияның бір бөлігі, ертең университетке барғанда осындай сабаққа түссеңіздер де болады, яғни криптография бөлімі. Мына жерде бір сөз жасырын тұр. Какой-то үш сөз. Бірдеңе деген. Енді сондай сөз ғой. Енді жалпы бұл комбинаторика не қатысы бар да? Қазір оны көрсететін боламын. Мынау негізінде мынандай не жазылған, баяғыда Цезарь бар ғой, баяғы гректердің кезіндегі Вот сол Цезарьдың өзінің бір елге хат жазады ғой. Енді жолда оның әскерін мысалда жолда ұстап алып, жаңағында қолынан қайырып алып, енді ол кезде жаңағы нені оқып қою мүмкін, әскерлеріне бір құпия сөз жібереді да. Мысалы, бүгін демалыңдар, мынандай жерде барыңдар, біз сізге қазір 200 әскер жібереміз деген сияқты әңгімелердің бәрін хатта жіберіп, жолда ұстап алуы мүмкін да. Сол кезде Цезарь сол кездегі анау недегі Римдағы, гректердағы деп ғой, Римдағы Цезарь осындай өзінің несін ұйымдастырған. Яғни оның мағынасы қандай? Ол былай жасаған. Мысалы, мынау енді орыс алфавитімен істелінген. Мысалы, А, В, Г, Д, Ж, З кете береді ғой, ары қарап, дұрыс па? И мынау жерде мынандай логика кеткен, қараңыздар. Каждый, А деген әріптің орнына дейді. А деген әріптің орнына. Каждый екі әріп жылжығандағы әріпті алып отқан. Яғни, жалпы алфавит бойынша, бұлардың алфавиті расшифровка бойынша В-дан басталады. Потом екінші әріп Б-дан кейінгі уже Г кетеді. Уже В деген әріптің орнына одан екі әріп кейін кетеді да, уже Д кетеді. Түсініп жатсыңдар ма? Осылайынан жылжып кете береді. Қазір сендер дұрысын көрсетейінші. Так, каждый әріпке өзінен кейінгі екінші әріп кетіп отырады. Екі әріп кейін, қараңдар, мысалы, А ғой, жақсылап көрсеңізші. Адан кейін екі әріп өткеннен кейін Г деген әріп болады. Яғни А мен Г тең болып тұр.
Мысалы б деген әріптің орнына одан кейінгі екінші әріп алады, ол д болады. В деген әріптің орнына одан кейінгі екінші әріп уже ж болады. Г-ның орнына з болады. Түсінесіздер ма? И осылайынан ол кете береді. Енді көрдіңіздер ма? Осылайынан кете береді. Каждый неден екі әріп секіріп кетеді деген да олар ше. И типа солайынан енді қара. Мына алфавит бойынша г деген әріп, а деген әріпіміз ол г-ға тең, б деген әріпіміз ол д болып кетеді, в деген әріпіміз ж болып кетеді. Каждыйына екі әріп секіріп кете салады былай қарап. Енді қараңыздар. Сонда мынандай логика қалыптасады да, енді қараңыз. Мына жерде қандай логика жазылған еді негізінде? Негізінде бұл жерде мынандай сөз жазылып еді. Яғни математика это орысша айтып қоясың ғой. Это супер деген не жазылған тұғын негізінде. Мынаның несі сол мына. Математика это 5 әріп и супер да мысалы. Енді қараңдар. Жолда келатқан мысалы мынандай хатты оқыдың да, сен жаңа хатта тұр осындай бірдеңелер да. И сен ананы оқыдың, енді оны табу деген мүмкін емес нәрсе ғой. Былай қарап отырсаң, қиын ғой табу үшін мысалы мынандай логикада істелгені қалай болды. Сол кездегі Цезарьдың несінде осындай логикамен құрастырылып, расшифровка жасау керек болған. Қазіргі күнде де осы не жасау бойынша елдер жарысады бір-бірімен. Яғни типа біреу сондай жұмбақ жасарады да, типа вот мынаны тауып көрші, расшифровка жасап көріңдер дейді. Сосын барлығы отырып соны жасайды. Кім табады? Кім ақылды, ол сол адам табады ғой. Вот сондай қазір әлемде жарыстар отыр әртүрлі нелерменше. Енді қараңдар. Енді жалпы мен сендерге осы не бойынша бір күшті кино бар, әсерлі кино, көрсеңдер шабыттанатын шығарсыңдар сендерде. Вот қазір айтамын. Игра в имитацию деген. Вот осы киноны көріңіздерші. Мына кино жынды кино енді мен сендерге айтайын. Математикаға жалпы неге сендерге мотивация береді. Не туралы кино? Бұл кинода сендерге Ұлы Отан соғысындағы математиктердің қызметі туралы айтады. Біз ойлаймыз кейде Ұлы Отан соғысында тек қана соғыстың арқасында жеңдік деп, бірақ ол жерде әскерлерден бөлек ұлы ғалымдардың еңбектері жоғары да. Ол бағаланбай қалды. Осы кинода көрсеңіздер сіздер түсінесіздер соғыста қандай олардың рөлі болған. Түсінікті ма? Енді давайте тақырыпқа оралайық. Енді қараңыздар. Енді бүгінгі тақырып, енді біз криптография дегенде соған жақын ғой, комбинацияларда неше түрлі комбинациямен істеуге болады. Мен мысалы айтар едім, сіз егер үйіңізде кейде телефондағы нелерді, парольдарды бұзып атады ғой, не үшін бұзып атады? Өйткені біздің, мысалы, давайте, мен өзімді аласайын да, мысалы, менің, мысалы, Нұрбек та, мен даныйларымда, мысалы, Нұрбек 6 әріп, давайте, мысалы, менің паролім Нұрбек 31 болсын да, мысалы, мен 31-ші қайда туылдым, августта деймін, 31 августта туылдым и паролімді осылай қоя салдым. Енді мен туралы информация білетін хакерлер, мысалы, мен бұзайын деп отыр. Ол бүкіл комбинацияның бәрін жазып шығады. Так, бұл адамның фамилиясы қандай екен? Бұл адамның аты Нұрбек. Так, туған жылы 1998, 31 август. Тағы еще август дегенде еще жазып қойды. Ағылшынша да, осы жазсайын мен. Август или тамыз. Бүкіл возможный комбинациялардың бәрін жазады да. И неше түрлі комбинациялар шығады ғой, яғни қанай, мысалы, мына жерге қазір 98 деп істеуі мүмкін. Немесе Нұрбек 31, немесе Нұрбек 19 болуы мүмкін. Түсінесіңдер ғой, яғни бұл жерде ол түсінеді да. И бүкіл возможный комбинациялардың бәрін істегенде мына жерден азғантаяқ вариант шығады. Ана компьютер дегенің ол миллиардқа дейін есептей алады, миллионға дейін. Бірақ мына вариантта мысалы дым көп шығуы мүмкін, мысалы 3000 комбинация шығуы мүмкін да, минимум бір 2000 шығуы мүмкін, даже одан да жетпейді ғой, бір 1000 комбинация шығады. Ал оны компьютер тез табады, сондықтан біздің пароліміз бұзылады. Сондықтан егер сіз мына жерге қандай да бір символ қоссаңыз, мысалы да, Mail.ru-дың несін қоссаңыз, или типа соңына барып решетка қоссаңыз, уже мыналар еселене береді да, уже мынауыңыз уже сіздің артына неше түрлі нөлдер тіркеле береді да, уже компьютердің табу вероятності өте төмендей береді. Түсініңіздер ма? Сондықтан біз пароль қойған кезде жалпы осындай мынандай заттарды өтір, леппелге деген сияқты заттарды қойымыз керек, потому что мыналардың комбинаторика ғой, комбинациялары көбейе береді и олардың табу вероятності да төмендей береді. Түсінікті ма? Сондықтан да бүгінгі тақырыптың жалпы мағынасы біз қазір комбинациялар санаймыз, неше түрлі немен санауға болады, қалай санауға болады деген сияқты әңгімелер ғой. Давайте мынандай пример қарастырайық. Что біз сейф бұзып жатырық. Біз тек сонда бүгін ұрлық қарлыққа үйретейін деп тұрмыз, сендер сейф бұзамыз, ошым бірдеңе бұзамыз деген әңгімелер ғой бүгін. Давайте, вот сейф бұзып жатырық, мынандай ситуация қарастырайық, что
8, 7, 6, 5, 4, да? Вот мына жерге былай жазайын. И типа бізге мына жерге 3 сан қойуға қалды. 3 сан ғана білмейміз, да? Осы 3 санды тапсақ, давайте 3 сан демей қойын, пока что 2 сан болсыншы. Мысалы мына жерде 1 болды, и мына 2 санды табу керек. Ал о 2 санның комбинацияларын білмеймін мен. Бірақ маған белгілі, что ол жерде 2, 3, 4, 5. Әйтеуір какой-то бір 2 таңбалы сан тұрған. Давайте қарастырайық. Какой-то 2 таңбалы сан тұрған, но 0 емес дейді, 0 жоқ дейді ішінде әйтеуір. 0 деген сандар жоқ, 0-0 деген нәрсе қарастырылмайды, және 0-1 деген нәрселер жоқ дейді. Короче, осындай шанс болсын да бізге. 0-5, 0-6 или болсын, давайте болғанын қарастырайықшы, давайте. 0-9. Бізге енді мына екеуіне жазу керек қой, бүкіл варианттары дұрыс па? Сол кезде енді қалай неше вариант екенін айтуға болады да, бізге соңғы сейфтің 2 саны қалды, 2 саны айтуымыз керек. Енді бүкіл возможный комбинациялар тағы да бар бізде да, 11, 12, 13 бар, 14 бар, 15 бар, 16 бар да, 17 бар. Енді осылай санап отқан бізге тиімсіз ғой, иә? Сондықтан бізге оптимальный решение керек. Қандай оптимальный решениені көріп тұрмын мен бұл жерден? Біз былай істейміз. Так, біз мынаны санап алдық қой да, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, бізде 10 вариант бар. Сосын бізде мынандай нәрсе бар, қараңыздар. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 болды. Осы 9 саннан мынандай нәрселер құрастыруы мүмкін, қараңыздар. Ана жерде 10 тұруы мүмкін, 12 тұруы мүмкін, 11 тұруы мүмкін, 13 тұруы мүмкін, 14 тұруы мүмкін, 15 тұруы мүмкін да. Неше комбинация болады, тез есептеу үшін бүйте қоямыз, қараңыздар. 2 сызық сызамыз, да? Вот, что енді 2 таңбалы ғой, потому что ана жерде, да? Қараңыздар, 2 таңбалы сан, коробканың ішінде 2 таңбалы сан. Бүйтеміз. Біріншісінің орнына, давайте біз бүкіл возможный варианттарды қойып шығайын. 1, 2, 3, 4. Біз енді 0-дің ситуациясын қарастырайық, тоже да 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сіздерге миларыңыз ашытпай қою үшін бүйтейінші. Мына 0-0 деген қойылмайды, тек қана 1, 2, 3, 4, 5. Типа мынандай варианттар ғана қоятынды көрсетейінші. Потом кейін көрсетсем жақсы ма? Давайте біз қоя аламыз, что анайқа 10-нан бастап қоя аламыз. Но 0-0 деген жоқ, короче. Жақсы ма? Кеттік. Қалай қоямыз? Біз бүйтеміз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Яғни мен мына жерге біріншісіне 10 вариант болуы мүмкін мына жерде, да? 0-ден бастап, яғни 9-ға дейін 10 вариант болуы мүмкін. Сосын екіншісінде тоже 10 вариант болуы мүмкін ғой, дұрыс па? Но бірақ 9 вариант деп аламыз, потому что бізде 0-0 деген вариантты не істейміз дедік? Қарастырмай кетеміз дедік, ә? 0-0 деген вариантты қарастырмай кетеміз. Вот 0-0, 0-1, 0-2, 0-3, 0-4, 0-5-ті біз қарастырмай кетеміз. Или қарастыра саламыз да, давайте қарастыра салайық, сонда 10-да 10 болады да. Сіз екеуін көбейтсеңіз, мына жерде не пайда болады? 100 пайда болады. Сосын, демек сіз мына жерге 2 сан қоятын болсаңыз, сіз 100 түрлі вариант қоя аласыз деген сөз ғой. Яғни, что сейфті бұзу үшін, сіз мына жерге екеуінің орнына 100 түрлі вариант қоя алады, яғни 0-0 қоясыз, 0-1, 0-2 барлығын санайтын болсаңыз, сізде 100 вариант деген шығады. Енді давайте, жақсы примерлерге көшейікші. Вот мына сейфтан шайық енді. Бізге жазып отқан тиімсіз ғой, барынша ұту керек та. Енді мынандай есептерді қарастырайық. Что? Мысалы, бізде мынандай сандар болсын. Давайте 0-ді алмай-ақ қояйық. Қазір 0-мен бөлек задачалар істейміз. 5, 4, 3 сандарынан неше 3 таңбалы сан құрастыруға болады. Бірақ сендер өз сұрақ туындауы мүмкін. Ағай, цифрлары қайталана ма, қайталанбай ма деген сұрақ туындауы. Ертең ұбытта жазып қойды жақшаның ішіне. Давайте біз екі ситуацияны қарастырайық. Біріншісі цифрлар қайталанатын кезде қарастырайын. Қазір цифрлар қайталана берсе болады. Цифрлар қайталанады. Біз қазір бірінші қайталанатын қарастырайық, одан кейін қайталанбайтын жағдайды қарастырамыз. Өз обутта жазып қойды, қайталанады немесе қайталанбайды. Енді кеттік. 5, 4, 3 сандарынан давайте неше 2 таңбалы сан құрастыруға болады. Бірінші давайте жазып 54, 53, 55. Так, 34, 35, 33. Потом 43, 45, 44. Міне. Неше вариант шықты? 9 вариант шықты да. 3 вариант, 9 вариант шықты. Енді не істеу керек? Енді осының оптимальный вариантын қалай табуға болады? Что оңайлау варианты? Оңайлау варианты былай. Сіз бүйтесіз. 2 не сызасыз, потому что бізге 2 таңбалы сан деді ғой, ә? Сіз бүйтесіз. Біріншісінің орнына нешеуін қоя аламын дейсің.
Мына жерде 5 тұра алады ма? Тұра алады, өйткені 5-тер тұр міне. 3 тұра ала ма? Тұра алады әрине. 4 тұра ала ма? 4 тұра алады. Демек, мына жерге жазасыз 3. Потом мына жерге не жазасыз? Екіншісі қатарға тоже 4 тұра алады, 4 тұр міне. 4 міне тұр. Екіншісінде 4 тұр. Демек, мына жерге тағы да 3 жазасыз. Демек, 3-ке 3-ті көбейтесіз, сізде 9. Міне, болды. Абсолютно оңай нәрсе. Дальше вот мынандай пример қарасақ, басқа сандар қарасақ, 6, 4, 3, 2 деген сандар. Осы сандардан сізге давайте 3 таңбалы сан құрастыру керек десінші. 6, 4, 3, 2 сандардан. Енді оны бізге жазып отыру қиын екенін түсініп отырсыздар ғой, қараңыздар. 643, мысалда 634, потом 644 деп істеп жүруге болады да. Мысалы 324 бар, 342 бар. Мен осы жазып кетерсіз, но санап отқан тиімсіз. Сондықтан бізге оңай нәрсе істеу керек. Қайтеміз. Бүйтеміз. Так, мен бірінші санның орнына мынаның 5-еуін де қоя аламын ба? Әрине қоя аламын, өйткені тұра алады барлығы. Сосын екінші санның орнына мына жерге 5-еуі де тұра ала ма? 5-еуі деп 4-еу екен ғой, ойбай. 1, 2, 3, 4. 4-еуі де тұра ала ма? 4-еуі де тұра алады. Оқушылар ойлап қалмаңдар, мына жерге 3 деген сан мынау 3-еу болғандықтан емес. Мынау количествосы ғой, 1-еу, 2-еу, 3-еу болғандықтан. Мына жерде ол 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу болғандықтан мен мына жерге 4-еу жаздым. Сосын келесіде мына жерге 4-еуін де қоя аламыз ба? Қоя аламыз. Мына жерге сосын үшіншісіне 4-еуін де қоя аламыз ба? Қоя аламыз. Демек 4 көбейтіп 4 көбейтіп 4. Демек 64 вариант шығады екен. Яғни 4 таңбалы саннан 3 не құрастыратын болсақ, бізде вариант саны 64 болады. Енді қараңыздар. 0-ді не үшін көрсетіп жатырмын? 0-ді көрсетсем мынандай нәрсе болып қалыңыздар. 0, 5, 4, 3 сандары арқылы давайте вот 3 таңбалы сан құрастырып. Давайте 3 емес, давайте бірінші 2 таңбалы саннан бастайық. 2 таңбалы саннан бастайық. Сіз не істейсіз? Ладно, 3 таңбалыдан өте берейік. Біз біріншісіне жаңа қойылам сұрақты ұнайды. Ағай, қоя аламыз, қоя алмаймыз деген әңгіме айтып жатсыз. Сонда кей кездері біз сандарды қоя алмаймыз ба деген әңгіме болып тұр ғой, дұрыс па? Иә, бізде қоя алмайтын кездер болады. Себебі мысалы 0 3 таңбалы сан құрастыр дегенде біз мысалы 013 деген мысалы 3 таңбалы сан жоқ қой бізде, дұрыс па? 026 деген 3 таңбалы сан жоқ. Мысалы мына сияқты 054 деген жоқ та. Демек біз бірінші санның орнына 0-ді қоя алмаймыз. Демек біз мына жерге 1 сан, 2 сан, 3 санды ғана қоя аламыз. Мына жерге сонда 3 жазамын. Потом келесіде екінші қатарға 0 тұра ала ма, тұра алмай ма? 0 тұра алады. Екінші қатарда ол айтады, мен тұра аламын ғой дейді да, сосын екінші қатарға 0 тұра алады. Демек екіншісінде қараңыздар. Екіншісінде уже 4 санды қоя беруге болады. Үшіншісінде тоже 0 тұруға болады ма? Болады. Онда 4 қоямыз. Так, көбейтесіз. Так, мына екеуін көбейтсеңіз 12, 48 вариант шығады, болды. Давайте более тағы да бір қиын ситуацияларға қарасам, мысалы 0, 6, 8, 7, 3. 5 таңбалы сан болсын. Давайте біз 1, 2, 3, 4. Давайте 5 таңбалы сан құрастырып тастаймыз ба? Құрастырып тастайық, давайте. Бізге давайте тағы да сан қосып жүрейін. 6 2 рет қайталанбайды, өйткені бізде 6 бар и так. 5 деген сан болсын. 1, 2, 3, 4, 5, 6 саннан 5 таңбалы сан құрастыру керек. Мына штрих не үшін сызып жатырмын, что егер есепте 5 таңбалы десе, сіз 5 штрих сызасыз. Сөйтесіз, біріншісінің орнына так. Енді түсініп тұрсыздар. Мына жерге мен мынаны қоя аламын, мынаны қоя аламын, мынаны қоя аламын, мынаны қоя аламын, яғни 1 сан, 2, 3, 4, 5 сан қоя аламын. 5 сан қойдым. Келесіде уже 6 сан қоя беруге болады, дұрыс па? Өйткені 0 екінші тұра алады. 6-ауында қоя аламын, 6-ауында қоя аламын, 6-ауында қоя аламын, 6-ауында қоя аламын. Сонда мыналардың көбейтіндісі бізге 5 таңбалы сандардың бүкіл возможно варианттарын көрсетеді. Демек 5-ке 6 30, 30-ға 6 180, 180 көбейтілген 36 короче. 180-ге 36-ны көбейтсең, общем неше түрлі ана жерде не бір нөлі бар сандар шығып кетейін тұр ғой. Бағамен көбейтуге жалын болып тұрған жоқ он. 180 көбейту 36, 6480 вариант шығады деген көрдіңдер ма? Ананы қолмен санап отыру деген енді мүмкін емес нәрсе. Енді қараңыздар, цифрлар қайталанады деген жағдайда түсінген боларсыз деп ойлаймын. Давайте соңғы бір пример көрсетейін, сонымен ары қарап қайталанбайтын жағдайды көрсетіп кетемін. Мысалы, ең соңғы ситуация болсын, мысалы 5, 4, 3, 2 сандары арқылы неше 4 3 таңбалы сан десе не істейтін болдық? Так, біз 5 дейтін болдық. Так, 5 десе қазір ойлап қалуы мүмкін, ай, осы 5 жазып жатыр деп. Біз мына жерде 1, 2, 3, 4 сан болғандықтан мына жерге 4 жазамыз. 1, 2, 3, 4 сан болғандықтан 4 жазамыз, 4 сан жазамыз, иә? Өйткені үшеуіне де 4-ті жаза беруімізге болады, потому что біз ол сандар тұруға бола береді, өйткені бізге не деді? Цифрлар қайталана берсе болады. Типа мына жерге 666 десем де ол болады да, түсінікті ма? Сонда мынаны үшеуін көбейтесіз, болды, 64. Сонда цифрлар қайталанады деген жағдайда екі ситуацияны қарастырыңыз. 0-дің жағдайында мына нәрсені түсіну керек, что ол ең алдына 0 тұрмайтын ескеру керек. Ал
обычный сандар берілгенде оларды просто осылайынан көбейте салу керек болды. Сол кезде комбинаториканың варианттар саны шығады. Вот біз ана үлкен комбинациялар жасаған кезде осылай істейміз, яғни неше түрлі вариант жасауға болады деген кезде, мысалы 6480 вариант істеуге болады екен. Түсіндіре алдым ба? Дайте бір не қосып жіберейін, түсініп жатсақ. Оқушылар түсіндіңдер ғой, Все, енді ары қарап, енді цифрлардың не жағдайын қарастырайық енді. Все болды. Так, давайте енді комбинациялардың мынандай жағдайын қарастырайық енді. Қалай өшіреді екен осы. Енді алда жақсы өшіреді екен. Так, енді цифрлар бізде қайталанбайды. Яғни 666 деген варианттар енді бола алмайды. Енді олар бола алмайтын болса, қандай комбинациялар орын алады, давайте тексерейік. Мысалы 5, 4, 3, 1 сандары арқылы неше 3 таңбалы сан құрастыруға болады. Және де бізде енді ситуация қайталауға болмайды, қайталанбайды. Оқушылар есептерді жазып қойды. Егер есепте жақшаның ішіне қайталанбайды деп жазбаса, демек қайталай беруге болады деген сөз ғой, түсінікті ма? Сондықтан біздің келесі шагымыз былай болады. Енді ойланып көріңіздер. Біз бірінші санның орнына всегда төртеуінде қоюға болады болып тұр да, енді біздің ситуацияда 0 жоқ қой. Төртеуінде қоя аласыз. Енді келесі қайталанбайды деген сөзді қалай түсінеміз? Мысалы, егер де мына жерге 5 деген санды қойсам, келесіде мына жерде 5 деген сан болмау керек. Дұрыс па? Демек, келесі жолы былай ойлауымыз керек. Мен сендерге оңай жолын көрсетейін. Бұл құпияның бірі деп қояйын да. Сіз бүйте саласыз, просто болды. Любой біреуін сыздай саласыз, яғни 5 деген сан біз болды ғой мына жақта, иә? Ол 5 келесі жолы болмау керек. Енді келесі жолы неше сан қоямыз? 1, 2, 3 сан қоямыз. 3 сан қоямыз. Келесіде 4 тұратын болса, 4-ті тағы да қайталамауымыз керек. И келесінде 2. И үшеуінің суммасы сізге қайталанбайтын неше вариант болатын береді. Яғни 4-ке 3-ті көйдесі 12, 12, 2, 24. Давайте тағы да бір пример қарастырып көрейік. Мысалы 6, 7, 8, 9, 3 сандары арқылы неше 4 таңбалы сан қарастыруға болады дейді. Не істейсіз? Так, біз барамыз 1, 2, 3, 4, 5-еуінде қоюға болады. 5 деп қойын. Потом, любой біреуін сызсайсыз, разница жоқ, главное біреуін сызсақ 4-еу қалатын белгілі. Кеміп кете береді ғой, 5, 4, 3, 2 деп. Мысалы 5, 4 болады, потом тағы біреуін сызсайсың 3 қалады, тағы біреуін сызсайсың 2 қалады. Сонда 5, 4, 3, 2 дейміз да, көбейтеміз 20, 60, 120. Демек 120 вариант шығады екен. Бұл цифрлар қайталанбайды деген кезде осы нәрсені ескеру керек та. Өйткені цифрлар қайталанбаған кезде вариант саны аз шығу керек қой, иә? Вот осы нәрсені ескеру керек. Бұл қайталанбаған кезде енді 0 болған кезде қалай болады? Соны қарастырып жіберейік. 0 болған кезде қандай ситуация болады? Так, 0, 5, 6, 1 сандары арқылы неше 3 таңбалы сан құрастыруға болады. Енді осы жер өте маңызды. Жақсылап түсініп алсаңыздар, бұл да оңай болады. Мен бірінші басында мына жерге 3 сан қоя аламын, иә? Мынаны. 0-ді қоя алмай тұрмын. Сосын келесіде давайте біреуін сызуым керекпін ғой енді. Біреуін сызуым керекпін. Енді мына пайдаланған 3 санның біреуін сызамын. И менде қалады келесіде 1, 2, 3. 3 сан қойып қояды да, көрдіңдер ма? Жаңағыдай очередоспен 2 бірі қойды, потому что 0-ді біріншісінде қарастырмадым да, 0 енді ойынға кіріп жатыр. И все. Тағы да біреуін сызып 0-ді сызбай салуға болады. И менде 2 сан қалады. 3, 3, 2. Сонда 9, сізде шығады 18. Дайте тағы бір пример қарастырайын, иә? Сәл не оқыған шығармыз, жетпей қалып тұрған, әліше тағы бір. Деп болмай тұрды әлі бір. 1, 2, 3, 4. 4 таңбалы сан қарастырайық. Не істейміз? Так, біріншісіне барамыз. 1, 2, 3, 4 санды қоя аламыз да? Так, 4 сан. Потом біреуін сызсаймыз. Бізде қалады тағы да 4 сан қалады. 1, 2, 3, 4. 4 сан қалды. И любой біреуін сызсай саламыз. 3 сан қалады. И любой біреуін сызсай саламыз. 2 сан қалады. Сонда 4, 4, 3, 2-нің көбейтіндісі бізге бүкіл варианттар санын береді. Сонда 16, 48, 96. Все. Сонда цифрлар қайталанбайды деген ситуацияда егер 0 сіз берілетін болса, очередностьпен кеміп кете береді.
неше сан болса, мысалы мына жерде 4 сан болса 4 3 2, мысалы мына жерде 5 сан болса 5 4 3 2. Ал егер де 0 болатын болса, жаңағыдай ең алғашқы сан 3 болса, келесі 3 болатын байқадыңдар ғой. Бүгін практика жасап есеп шығарған кезде түсінікті болады деп ойлаймын. Егер осыны үйреніп алсаңдар, біз комбинаториканы өте жылдам шығарамыз да, оботта отқанда уақыт жоғалтпаймыз. Так, неше вариант болатын еді деген сияқты да. Вот бұның бәрін негізі әлі де тағы да үйретеміз, балалар. Жаңағыдай ертең әрі қалаға неге барайын деп отырық қой, бұйырса лагерьге. Сол лагерь уақытында енді бәрі онлайнның несі офлайнға жетпейді. Мысалы офлайнда сен более жақсы түсіндіре аласың. Давайте кеш тақтаға шық. Мысалы комбинацияларды жазып шық деп ше, бүкіл комбинацияларды жазып та, мысалы, и салыстырып, неге бұлай болды деген нәрсені бәрін көрсете аласың да офлайнның уақытында. А мына жерден қазір уақыт алып кетеді да ол. Сондықтан мен қысқадан нұсқалап қазір сендерге жалпылама түрде көрсетіп жатырмын. Мынау түсінікті болды ма? Мен қазір ары қарап бір комментарий қосып, ары қарап ең негізгі формулаларға өтейік. Бес неге сіз тастадыңыз дейді. Екінші ситуацияда Балнұр, мына жерде цифрлар қайталанбайды. Сақталады балалар. Енді қараңыздар. Так, мынау не үшін 5 сызып деген сұрақ болатын болса, мынандай ғой, мысалы сіз мына жерге егер 5 деген санды келесіде қойсаңыз, 5 деген сан былай 3 рет қайталанбау керек та ол. И мен 5 деген санды мүлдем сызып тастау керекпін, алып тастау керекпін. И типа соны алып тастағандықтан ғой ол. Түсінікті ма? Типа сондай логикамен кетеді. Осындай есептерді шығарғанда осындай тактикамен кетеміз, типа. Любой бір сан сызып, именно 5 сызу шарт емес. Пайда бір рет сызуға болатын еді, но главное оның очередностьпен азаятынын түсіну керек болды. Танта еще слайд, не? Так, енді қазір енді оқушылар біз факториал деген ұғыммен таныспайын деп отырмыз. Бізге факториал деген нәрсені давайте тез нелерін көрсетіп жіберейін. Факториал деген нәрсе не ол? Факториал деген мысалы n факториал дегеніміз n-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі да. Мысалы 4 факториал дейтін болса, сіз ол дегеніңіз 1 көбейту, 2 көбейту, 3 көбейту, 4 та мысалы. 6 факториал десе 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі ғой, былайша айтқанда түсінікті ма? 1 2 3 4 5 көбейту 6, түсінікті ма? Просто мысалы 6-ға дейінгі сандардың көбейтісін дегенді қысқаша түрде осылай жазады. Енді бүгінгі сабақта факториалды қалай қолданамыз? Мысалы бүгінгі сабақтарда қандай задачалар қарастырамыз да? Мысалы қандай пример қарастырсақ болады екен? Мысалы сіздің 10 зат сатып алдыңыз деп қарастырайықшы, 10 дейміз ба, не дейміз? Так, мынандай пример қарастырайық. Сізде 10, мысалы сыныпта 10 бала бар да, мысалы сыныпта 10 бала бар. Осы 10 бала бар. 10 баланы. Давайте бірінші амандасуды көрсетейін, иә? Амандасуды осы теориямен шығады ғой. 10 бала бір-бірімен амандасып шықсын. Бір-бірімен амандасып шықты. Табу керек, неше амандасу саны болды. Яғни, мысалы, мен амандасым, анамен амандасым, жалпы амандасу салалар саны қанша болды, соны табу керек. Яғни, бұл бір түр, иә, бір түр. Сосын екіншісі, қазір мен примерлерді жазып қойын, яқа жабыстырып қойсайшы. Так, екіншісі, қандай пример қарастырайық. Давайте, вот. Мынау, потом мынау, потом мынау. Ол осы үш түс арқылы, мысалы да, давайте мынау қандай да бір елдің туы болсын да, мысалы да, білмеймін, мынау примерно қандай бір Колумбия ма бір бәле сияқты мынау. Давайте мынау бір елдің туы болсын да, осы үш түстен туы болсын. Бізде осындай түс, мынандай қызыл, сары, жасыл ғой. Бізде осындай 6 түрлі түс бар. 6 түрлі түс бар. Үстіп осылай үш неден жасау керек та бізге. Үш елдің үштен бір-бірімен алмастырып отырып,
неше вариант жасауға болады, неше елдің туын жасауға болады. Қарашы, бізде 6 түрлі түс бар. Міне бір елдің туын жасадым осылай. Осылай 3 түс пайдалануым керек, бірақ шарт бар. 3-3-тен құрастыру арқылы не жазып қойын, шартқа жазып қойын. 3-3-тен пайдаланып, неше елдің түсін жасауға болады. Именно түстер осындай формада ғой, яғни именно Қазақстанның туы болмайды, енді бұл жерде көк, бізде ою, анау-мынау бар ғой. Бізде именно осындай 3 цветтіктерден неше елдің туын жасауға болады. Ол жерде енді бір елдердің туы шықпай қалуы мүмкін, но типа біз ту жасадық бір елдер үшін деп қарастырайық. Екінші тапсырма бұл. Бірінші задача, екінші задача, үшінші задача. Үшінші задача бізде мынандай болсын. Мектепте бізде 5 түрлі сабақ болсын. Дышы, армандарындағы сабақ ше. Бейнелеу, дышы, бейнелеу, еңбек, өзін-өзін тану. Да, 4 сабақ болсыншы да. Өзін-өзін тану. Осы 4 сабақты бір-бірімен ауыстыру арқылы неше түрлі сабақ кестесін құрастыруға болады. Яғни типа бейнелеу, дышы, еңбек, өзін-өзін тану. Потом бірінші сабақ өзін-өзін тану болады. Сөйтіп бір-бірімен ауыстырып неше түрлі вариант жасауға болады. Міне есептің мен қазір 3 түрін көрсетіп отырмын. 1, 2, 3. Енді 3 түрі бар. Енді қазір осы 3 түрге байланысты факториалмен қалай шығарамыз бұл есептерді. Енді логикамен де шығаруға болады, мынанда бүйтіп санап отырып. Но факториалмен шығарған более удобно. Қараңыздар. Бірінші факториал есептеудің жолдарын үйретейін, ә? Қараңыздар, бірінші біздегі формула P тең n факториал деген бұл бізде комбинаторикада алмастыру деп аталады. Бұл бізде алмастыру деп аталады. Так, алмастыру дегеніміз мынандай нәрсе қараңыздар. Бірақ элемент болады, сол элементтерді өз-өзімен ауыстырып жұмыс жасаған кезде пайда болатын тәсілдер санын біз алмастыру арқылы шығарамыз. Яғни бір ғана элемент, қараңыздар, мына неше элемент бар? 10 бала бар, еще бір-бірімен амандасады. Бұл жерде әр оқиғаға бір элемент қана қатысады. Қараңызшы. Так, мына жерде әр оқиғаға мысалшы, қараңыздаршы, мына нәрсені түсіну керек. Мына жерде каждый оқиға деген не? Мысалы амандасу болғанда, бұл жерде түсінікті, 2 адам бір-бірімен амандасады. Яғни бір оқиға орын алған кезде 2 адам қатысады. Ал алмастыруда бір оқиға болғанда барлығы қатысу керек. Яғни сен 10 адам бір уақытта қалайсыңдар деп амандаспайды ғой. Вот алмастыруда барлығы қатысу керек. Демек, біздің мына есебімізге де келмейді, өйткені біз бір елдің туын жасағанда үшеуін ғана пайдаланамыз. Мынауда болмайды, және мынау ғана келіп тұр. Қараңыздар, біз расписание құрастырғанда мына жерде берілген 4 пәннің бәрін пайдаланамыз емес пе? Демек, неше түрлі вариант құрастырады, яғни орындарын ауыстыру арқылы, алмастыру деп тұр ғой, орындарын алмастыру арқылы неше вариант жасауға десе, мына формулаға қолдана саламыз. Яғни не ол? P тең бізде неше сабақ? 1, 2, 3, 4 сабақ. Параста 4-тің факториал дей саласыз. Ол дегеніңіз 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3 көбейтілген 4. Ол дегеніңіз болады сізде 24. Демек, типа біз мынандай сабақ расписаниесін 24 түрлі тәсілмен құрастыруға болады деген сөз. Көрдіңіз ба? Просто n факториал. Бұл кетті. Бұл бізде алмастыру. Екіншісі бізде орналастыру. Оқушылар мынаны шатастырмайсыңдар, алмастыру более түсінікті нәрсе ол. n факториал дей салады да, вот орналастырулардың есептерін үйрену керек, қалай есептеу керек дегенше. Формуласы былай есептелінеді. A тең n факториал. Короче, былайынан жазылады, мен сендерге жазып берейін. A nk деп жазылады да мына жерге. Оның формуласы n факториал бөлінген n минус k-ның факториалы. Оқушылар қорықпаңдар, мынау не нәрсе, не болып кетті, что-то өмір қиын болды деген заттар болмасын. Жоқ, бұл оңай. Бұл барынша жазатын маркердің өзі. Қараңыздар. Бұны қалай есептейміз? n факториал минус n минус k факториал. Давайте бір пример. Әшейін бір сан беріп есептеп үйрену керек. Қараңыздар. Давайте мысалы мынандай сан берілсін. Там жазбай қоймайын. Мысалы a тең, мысалы давайте мысалы 10-да 2 деген примерді қарастырып көрейік. A 10-да 2 деген не мағынаны білдіреді? Да, мысалы есептеу керек. A 10-да 2 деген не ол? Формула бойынша міне тұр. Бірінші n факториал дейді, яғни 10-ның факториал дейсіз. Бөлінген n минус k деген сөз, 10-нан 2-ні азайтасыз деген сөз. 10-нан 2-ні азайтаңыз, сізде 8-дің факториалы шығады. Түсінікті ма? 10 факториал бөлінген 8 факториал. Қалай қысқарады? Бұлай елестету керек қой, қараңызшы. Мен пока бір пример жазып берем, келесілерінде сіз бұлай елестетуіңіз керек оны. Оқушылар, мен негізгі бұның шығару жолын көрсетіп отырмын. Негізі бұдан да оңай тәсілдері бар. Мен просто жалпы есептің бұл керек та бізде. Міне.
жаңа мен былай елестеттімдегі мынаны жоқ деп қарасаңдар 10 факториал деген 10-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі ғой. 8 факториал деген 8-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі. Сол кезде 8-ге дейінгілері бір-бірімен қысқарып кетсе, мына жақта тек қалады 9 пен 10 деп айтқым келген. Но келесі жолы жазудың керегі жоқ деп ойлаймын, потому что елестету керек та 10-ға дейін жаздым, так 8-ге дейін жаздым. 8-ге дейін бәрі қысқарып кетсе бір-бірімен, ана жақта қалады 9 пен 10. Демек 9 пен 10-ды көтсек 90 шығады деген. Яғни А 10-да 2 дегені сіздер. Бұл орналастырудың қасиеті қандай? Орналастыру мен көбінесе теруді шатастырады бізде. Терудің айырмашылығы қандай? Қазір көрсететін боламын. Міне, біздің мынау 6 түрлі түс бар, 3-тен ту жасау керек қой, вот сол орналастырудың есебі. Неге именно орналастырудың есебі? Потому что орналастыру айтады. Егер дейді, берілген элементтерді орындарын ауыстыру арқылы новый вариант шыға берсе, онда ол орналастырудың есебі дейді. Мен қазір мына жаққа теру жазып қояйын. Терудің есебі қандай? Терудің есебі былай. Элементтердің орнын ауыстырғаннан жаңа тәсіл шықпайтын болса, онда ол бізде терудің есебі. Түсінбедік та оны, яғни ағай не айтып жатыр? Элемент деген не? Мысалы қараңыз, 10 бала амандасып жатыр. Мысалы мен, қарашы, мен сізбен амандастым. Келем сізбен амандастым. Қалайсыз деп амандастым. И мен амандасқаннан кейін келесі жолы сіз менімен амандасасыз ба? Амандаспай, өйткені жаңа біз амандасып қойдық, Мысалы, 10 адам былайына жазып шығайыншы міне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мысалы, мен тұрам. Өзімнен бөлек налардың бәрімен амандасып шығам. Өзімнен бөлек 9 адаммен амандасып шығам. Дұрыс па? 9 адаммен амандасып шықтым. Келесі жолы екінші нөмірдегі адам не істейді? Ол уже менімен амандаспайды. Өйткені ол жаңа екеуміз амандасып қойдық. Ол тұрады да өзінен бөлек мына жақтағы адамдармен амандасады. Ол 8 адаммен амандасады. Мынау 7 адаммен амандасады. Сонда 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и мына соңында ешкіммен амандаспайды. Сонда бірден бастап 9-ға дейінгі сандарды қосып шығасыз. Сол кезде сізде шығады 45 деген нәрсе шығады. Демек 10 адам амандасатын болса 45 деген нәрсе шығады екен. Енді ойлайсыңдар, ағай, неге сіз қазір формула көрсетейін, егер де былай шыға беретін болса дейсіңдер, Жоқ, амандасудан бөлек қиын есептер бар. Біз терудің формуласына жүгінуіміз керек болады да, уақыттан ұтылып қаламыз, барлық есеп осылай оңай беріле салмайды, амандасу деген сияқты да. Неше түрлі есептер бар. Сол кезде біз бүкіл варианттарды формулаға саламыз да, шығара саламыз болды. Енді терудің формуласы қандай еді? Терудің формуласы былай есептелінеді. С НК. Қараңдар, мынау почти осы формуланы көшіріп жаздым, қараңдар. Осыны көшіріп жаздым. N факториал, N минус K-ның факториалы и просто жақшаның алдына K факториал осы саламыз болды. Түсіндіңіздер ме? Просто мынаның алдына K факториалды қосып жібере салады екенбіз. Мынаның айырмашылығы. Енді есептелу жағы қалай? Давайте біздің мына примерді қарастырып көрейік. Енді біздің примерде 10 бала бір-бірімен амандасып шықты дейді. Бізде N деген явно 10 болады. Так, 10-ды таптық. Енді K деген не нәрсе болады? K деген не нәрсе болады? K деген түсіну керек, что амандасу барысында біз жаңа айттым. 2 адам келіп бір-бірімен амандасады. Яғни бір оқиғаға 2 адам қатысқандықтан біздің K-мыз 2 болады. Түсіндік ма? Онда 2. И все, формула салу керек. Қараңыздар, сонда формула қазір оңайынан шығады. 10 факториал бөлінген 2-ның факториалы, дұрыс па? 10-нан 2-ны азайтсаңыз не болады? 8-дің факториалы болады. Енді қараңыздар, жаңа есептеген оқушылар болатын болса, так, 10 мен 8 факториал қысқарғанда жаңа не болды? 10 факториал, 8 факториал жаңа есептеген екенбіз. Жаңа соңында бізде 90 шығып еді. Мына екеуінен бізден 90 шығып еді. Демек 90 бөлінген 2 факториал емес па? 2 факториал деген не ол? 1 көбейту 2. Сонда 90-ны 2-ге бөлесіз, сол кезде шығады 45. Енді көп нелерде центрларда жалпы үйреткенде, мысалы, мынаны былайынан үйретеді, я білем. Андай баратта типа 10 адам 2 неме амандаса, 9 көбейту 10 бөлу 2 деп бірден жазып салу үйретеді да. Но ол всегда емес, ол тек мына жағдайда ғана. Егер де мына жерде 2 деген нәрсе болатын болса, сіз осылайынан жазып көбейтіп бөле салу болады. Мысалы, бір пример көрейін түсіндіру үшін. Мысалы, с 6-да 2 болсын да. Сіз осындай с 6-да 2 дегенді байқасаңыз, бүйте салсаңыз болады, мысалы. 5 көбейту 6 бөлу 2 дей саласыз болды. 30, 10 бөлесіз 15-ке. Мысалы, тағы да с 11-де, мысалы, 2-да, мысалы, 10 көбейтілген 11 бөлу 2 дей саласыз болды. 110, 110-ды 2-ке бөлдіңіз, мысалы, 55 деген сияқты да. Бірақ бұл тек қана 2-ның ситуациясын деген ескермейді да, ескермейді. И барып тұр, мына жерде К, мысалы, 6 деп тұрса да, сонымен ұра салады, бірақ есеп соңында қате шығады. Сондықтан негізгі шығару жолын көрсетіп жатырмын. Бұны түсініп алсаңыздар, өздеріңіз үшін формула құрастырып аласыздар.
Енді қараңыздар. Орналастырудың логикасы неде? Так. Шаршап қалдым. Так, орналастырудың логикасы неде? Орналастыру былай қараңыздар. 6 түрлі түстен 3 түстен орналастырғанда бір-бірінің орнын ауыстырса жаңа тәсіл пайда болады дедік, ә? Осыны жазып қойыңыздар орналастыруға. Бір-бірімен орын ауыстырғанда новый тәсіл шықса или жаңа тәсіл шықса, новый тәсіл шықса, онда ол есеп орналастырудың есебі. Түсінікті ма? А сіз мысалы амандасуда сіз жаңағыдай бір-бірімен амандассаңыз сізде жаңа амандасу болмайды ғой. Түсінікті да? Яғни сіз есептің берілгеніне қарап түсіну керексіз, что ол орналастыру ма, теру ма. Енді қараңыздар. Мына есеп не үшін орналастырудыкі? Потому что 6 түрлі түсті 3-тен орналастыру. Қараңыздар, мынау қазір давайте бір елдің туы болды, бір вариант болды. Енді қараңыздар, если мен жасылды алам да, жасылды алам. Шықпай алды ғой. Так, жасылды алам да. Былайынан істеймін. Все. Бұл уже байқасаңыздар, мыналардың орын ауысты. Енді мынау баяғы бірінші жаңа бір елдің туы деп алдық қой, жаңа давайте мысалы бірінші туымыз Колумбияның туы болсын да. Ал енді мынандай орындарын ауыстырсақ та ол Колумбия болмайды, дұрыс па? А если мен сарының үстіне шығарып жіберсем, сарының үстіне шығарып жіберетін болсам, бүйтіп сарының үстіне шығарып жіберетін болсам, ол өзі вообще басқа елдің туы болып кетті, дұрыс па? Уже басқа елдің туы болып кетті. Бір-бірімен орын ауыстырғаннан новый тәсіл шығып жатыр. Иә, әдемі шығып жатыр. Демек, бір-бірімен орын ауыстырғаннан жаңа тәсіл шығатын болса, бұл есеп орналастырудың есебі, сіз және бұны орналастырудың формуласымен шығарасыз. Яғни, сіз орналастырудың формуласын білесіз. Келесіде бізде 6 түс бар екен, А-ның орнына 6 қоямын. Мынау неше түстен деді? Міне 3 түстен болу керек. 1, 2, 3 түстен болу керек. Сондықтан біздің К-мыз 3-ке тең болады. Сонда біз барыста 6-ның факториалы бөлінген 6 минус 3. 6-тан 3-ті алсаңыз 3 болады, 3 факториал болады. Сонда қысқарту жағын елестетейік, қараңыздар. 3-ке дейінгі сандардың бәрі үстіндегі мен қысқарып кетті. Сол кезде үстінде қалды 4, 5, 6. Түсіндіңіз ба? 4, 5, 6. Сонда 20, 20-ға 6-ны көтсеңіз 120. Демек, мынау жаңағы 6 түстен 3-тен 120 елдің туын жасауға болады деген сөз. Енді қараңыздар, жаңағы түсінбей қалғандар болса, қайтын жазып берсем 1, 2, 3, 4, 5, 6 дедік. Астында 1, 2, 3 дедік. Сонда 1, 2, 3 пен 1, 2, 3 қысқарып кетті. Мынаны көбейтсеңіз, міне 120 деген шығады екен. Түсіндіре алдым ба, балалар? Главный разница былай жазып қойыңыздар. Орын ауыстырғаннан новый тәсіл шықса, ол онда орналастырудың есебі. Ал теру болатын болса, теруде орын ауыстырғаннан новый тәсіл шықпайды. Қазір тағы да бір примерлер қарастырамын. Қазір пока что осыны бір алып алыңыздар. Мен қазір тағы да арғап жалғастыратын боламын. Видео сақталады, иә? Жоқ, Жұлдызай, расписание неге жатпайды? Расписаниеде сіз енді шартына байланысты ғой. Шартына байланысты есептерде мысалы бұл жерде 4 пәнді бір-бірімен алмастырып неше вариант істеуге болады. Яғни алмастырасыз да бұл жерде. Сақталады оқушылар. Не? Жалпы бәрімізге түсінікті отыр ма ары қарай? 24 оқушы болыппыз ғой. А? Марафон? 24 оқушы отыр ма? 24 оқушы отыр. Сөз түсінікті болса болды. Дальше кеттік ары қарай. Так, енді дальше мыналарды алып тастайық. Сабақтар сақталады, балалар, если что, кейіндері тоқтатып көрсеңіздер болады. Енді так, енді мысалы қандай примерлер бар да, мысалы қараңыздар. Мынандай есеп бар. Мысалы шеңбер бойында 6 нүкте бар. А, Б, С, Д, Е,
F дейтін алтын нүкте бар бізде. Осы алтын нүкте арқылы қанша хордасы жүргізуге болады дейді. Хорда дегенімізде, яғни шеңбердің шетінен бір нүктеден бір нүктеге дейінгі қашықтық, иә. Яғни мысалы біз АВ хордасын жүргізуге болады, дұрыс па? АС деген хорда жүргізуге болады, АД деген, АЕ деген хорда, АФ деген хорда жүргізуге болады, дұрыс па? Демек, былайша айтқанда АВ, АС, АД, АЕ и АФ. Яғни бізде АВ, АС, яғни 5 вариант шықты, дұрыс. Енді қараңыз, 5 вариант шықты. Енді бұл есеп бірден қарап теру ме, орналастыру ма екен қалай түсінуге болады? Қараңыздар. Мысалы, сіз АВ деген хорда сыздыңыз. Келесіде ВА хордасы десем, бұл жаңа хорданы бере ма маған? Вот әңгіме сұрақ сол да. ВА деген жаңа хорданы бере ма? Жоқ. ВА деген жаңа хорданы бермейді. Потому что АВ деген бізде бір хорда еді, ал ВА деген бізде ол новый хорда емес. Бұл екеуі бір нәрсе. Сондықтан егер новый не шықпаса, бұл не деген сөз? Яғни бұл теру деген сөз. Яғни сіз бараста терудің формуласын саласыз, яғни бізде алтын нүкте бар. Алтын нүкте и К-ның орнына не қоямыз деген сұрақ туындауы мүмкін. Сіз хорда сызғанда неше нүктені пайдаланасыз? Екі нүктені қосу керек. Яғни К бізде 2-ге тең. И жаңа айтқандай, егер де сіз 6-тан 2 дейтін болса, неше салуға болады дедім? Просто бүйте салуға болады. Мына 6 десе 5 көбейту 6 бөлу 2 дей салсаңыз болады. Сонда 30, 30-ді 2-ге бөлсеңіз 15. Демек 6 нүктеден типа неше хорда жүргізуге болады десе, сіз 15 хорда жүргізуге болады дей саласыз, болды. Түсінікті ма? Бұл бізде комбинаториканың формуласы, терудің несі. Так, есептің берілгеніне қарау керек. Енді мысалы қараңыз, бізде мысалы сыныпта дайте 12 бала бар. Партаға отырғызып шығу керек бізге. Партаға отырғызу керек. 12 баланы 2-2-ден партаға отырғызғанда 2-2-ден партаға отырғызған кезде жалпы неше вариант шығады? Сыныпта 12 бала бар, 2-2-ден партаға отырғызып шығамыз. Сол кезде бізде бүкіл варианттар саны қанша болады? Енді қараңыздар, партаға отырғызғанда көбісі ойлап қалады да, что типа мысалы ол қалай? Мен дайте мысалы 2 адам қарастырайық. Мысалы Нұрбек и мысалы Аяжан дей салайық. Мысалы Нұрбек, Аяжан партада отыр, екеуі отыр. И қараңыз. Мысалы, егер мен қайтадан Аяжанның жайына отыратын болсам, мысалы и Аяжан мен жайыма отыратын болса, бір партада отырып қойын, екеуміз орын ауыстырсақ, новый вариант шыға ма, шықпай ма деген сұрақ қою керек та бұл жерде. Былай бір қарасаң, бұл сәл шатастырады да, типа разница жоқ сияқты. Главное біз бір партада отырып қой деген сияқты да. Бірақ сіз номерация бойынша орныңыз ауысты да ол. Ертең сіз мысалы ОБТ-ға барғанда бір номерация бере ма? Сіз мысалы бір партаға, мысалы дайте мына 13-ші нөмір болсын, мына 14 болсын. Сіз мысалы разница жоқ болса, сіз пайда ОБТ-ға барып Айжанның орнына отырып алып, болды, біз бір партада отырмыз ғой, тыныш отыра берсейші деп айта алмайсың ғой, мысалы, дұрыс па? Бұл жерде сен 13 дедің ба, болды, 13-те отыру керексің. Егер сен мына ауыссаң, уже новый вариант шығып кетеді. Түсінікті ма? Яғни партаға отырғызу мәселесінде біз есептен новый вариант шығатынын байқадық. Демек, новый вариант шықса, бұл не деген сөз? Бұл деген сөз орналастыру деген сөз. Яғни сіз барасызда А12-ден 2 дей саласызда 12 факториал бөлінген астыған еді n минус k, 12 минус 2-нің факториалы. Сонда 12 факториал астында 10 факториал, үстінде қалады 11 көбейтілген 12. 12-ні 11-ге көбейтсеңіз 1, 2, ортасында 3. 132 түрлі вариантпен отырғызуға болады екен. Түсіндіре алдым ба, балалар? Енді осы септің мынандай түрі бар. Дәл осылай көшіріп қояды, осы септі дәл осылай беріп қояды. И жақшаның ішіне жазып қояды. Партаға қалай отырғаны маңызды емес деп жазып қояды. Оқушылар, осы жері өте маңызды, маңызды емес деп тура осы септі береді, и жақшаның ішіне мына сөз жазылып қояды. Екінші түрі де осы септің. Бұны қызылмен жазып қояды. Партаға қалай отырғызғаны маңызды емес деп жазып қояды. Бұл не деген сөз? Яғни сіз мысалы ОБТ-ға барғанда партаға қалай отырсаң да маңызды емес, главное мен берген партада отырсаң болды деген сөз ғой. Яғни жаңағыдай мен Айжан жайына отырсам, Айжан мен жайыма отырса, екеуі абсолютно бір нәрсе. Демек, екеуі бір тәсіл деген сөз ғой. Қалай отырсаң да маңызды емес, әйтеуір отырсың ба, болды. Главное партадан ауысып кетпеші әйтеуір. Түсінікті ма? Сонда, егер партаға қалай отыру маңызды емес десе, сіз бұны не істейсіз? Сіз бұны барасыз да
12-ден 2 дейсіз, бірақ теруге саласыз. Потому что сізде шектеу не болып қалды ғой. Былай да былай отыра бересіз, новый тәсіл шықпайды да. Жаңағыдай ғой, амандасу сияқты. Амандасасың, хотя сен де амандасың, бірақ екеумізден жалпы бір амандасу шығады деген сияқты да. Сонда маңызды емес деген сөзді байқайтын болсаңыз, бұл есеп теруге кетіп қалады. Сонда сіз барасыз 12-ден 2 десе жаңағыдай тактикаға кетесіздер ғой. Так, 11 көбейтілген 12 дейсіздер да, бөлу 2 десе басып болды, иә. Оқушылар түсіндіре алдым деп ойлаймын, ә? Мысалы 12 десе одан бір сан алдыңғы санмен өзінің көбейтесіздер да 2-ге бөле саламыз. Яғни 132-ні 2-ге бөлеміз. Сонда бізде шығады 66 ма? 66, яғни 66 вариант болады екен. Яғни мынадан 2 есе аз болады екен. Түсінікті ма? 2 есе аз болады екен. Осы нәрсені жазып алыңыздар. Партаға қалай отыру маңызды емес деген ұбытта бүгінгі сұрақтардың ішінде де қарастыратын боламыз. Енді балалар ары қарай өздерің құрастырасыңдар есептерді. Әртүрлі логикамен берілуі мүмкін. Өздеріңізше барынша не істейсіздер ғой. Давайте бүгін былай істейік, балалар. 10 сыныптардан не ашайық? 10 сыныптарға МС-дан не ашайық? Сол жақта шықпаған есептер талдаймыз, а то жеке-жеке жазып өз болмай кетті. Бір оқушы давайте біреуің шығып, қазір группаларды ашам да, МС-клуб біреуің сазат етіндер. Сонда ссылкасын жіберейін, сол жаққа кіріп, МС-дан есептерді талдайтын боламыз. Так, енді главный мағынасын түсініп атырға, есептер мынандай логика келеді. Тағы да бір ең соңғы логика. Сыныпта 10 оқушы бар. И капитан мен орынбасардың неше түрлі тәсілмен таңдауға болады дейді. Есеп орналастыруға теруге ме ойланып көрейікші. 10 оқушы, бізде капитан и орынбасар. Соның ішінен неше түрлі капитан мен орынбасарларды таңдап алуымызға болады. 10 оқушының ішінен. Давайте осыны комментқа жазайықшы, мен сендердің ойларын бөлейін. Есеп теру ма әлде орналастыру ма? Фариза формула дейсің ба? Так, теру дейді. 10 оқушының ішінен капитан мен орынбасарын теру дейді. Так, қандай варианттар бар? Орналастыруға дейді, молодец Назира. Бұл есеп орналастыруға салынады. Қараңыздар. Бұл есепте нәрсені түсіну керек та. Так, есеп тұрды. Так, егер мен мысалы капитан болсам, онда мысалы давайте 2 адам болсын да, мысалы мен мысалы давайте тағы да 2 адам жазсайын, N және Ж деген 2 адам болсын. Мысалы мен егер бірінші капитан болсам, потом Ж деген адам орынбасарым болсын. Потом мынау Ж қайтадан капитан болсын, мен оның орынбасары боламын. По идее новый вариант шықты ғой. Мен жаңа капитан едім, а қазір уже мен орынбасар болып қалдым. Екеу одно и то же нәрсе емес та, орын ауыстырғаннан новый тәсіл шықты. Жаңа мен капитан болсам, енді мен қазір орынбасармын. Түсінікті ма? Новый вариант шықты. Демек, сондықтан орналастыру болады, иә? Яғни сіз барасызда 10-нан 2 дейсіз, потому что 10 оқушыны 2 капитан және орынбасар и 10 факториал бөлінген 10-нан 2-ні алсаңыз 8 факториалға. Сонда үстінде қысқартатын болсақ, 9 көбейтілген 10 деген нәрсе болады. Тренировка жасап көріңіздерші өздеріңіз. Түсінікті деп ойлаймын, 8-ге дейінгілері қысқарып кетті, аржағын 9 мен 10 қалды и 90. Яғни осынша капитанның орынбасарын 90 түрлі тәсілмен таңдап алуға деген. Так, енді давайте бір соңғы бір мысал көрсетіп жіберейін. Так, вот алдар көсеге байланысты есеп. Қызық есеп енді былайша айтқанда. Давайте мен оған дейін не істеп жіберейін мысалда. Вот жақсы примерлер көрсеткім келіп жатыр да сендерге. Там елестетсін деген оймен ғой. Байқадыңдар ма, шалбарларды арнайы сендер үшін кесіп мына жерде. Так. Жыртылып қалмасын шалбарлар. Так, үшінші қайда ол? Үшінші мін. Так, үшеу. Потом бізде 6 бар еді ондай. Так, давайте. Есептің логикасы былай берілген айтайын. Алдар көседе бізде 3 түрлі шалбары бар.
үш түрлі жаңа рубашкасы бар, көйлегі бар дейік. Иә? И давайте мысалы вот мен суретін салсайын. Көк, қызыл и қара шапкасы болсын. Дайте шапкасы болсын, да, мынау шапка. Қазақша сөзге қалпақ деп па бірдеңе деп. В общем, мына бас киім ғой, бас киім. Б. Енді айтады, алдар көшеде үш түрлі шапка бар, үш түрлі шалбар бар, үш түрлі киімдер бар. Иә? Үш түрлі көйлек бар. Бізге алдар көше неше түрлі вариантпен киіне алады. Алдар көше неше түрлі вариантпен киіне алуы мүмкін. Ойлап көріңіздерші, үш түрлі. Мысалы, бір күні мынаны киет, наны киет. Или наны киет. Немесе мынаны киет, немесе көк шалбарын киет, наны киет. Давайте, мысалы, өзіміздің ойымызды неде айтып көрейікші? Біздің өлтіріп жіберген жоқпын ба? Ай, Назира, жаман пысықты осы. Ана шорти киімдерді көрдіңдер ме? Өлтіріп жібердім ғой негізі. Так, қанша деп ойлайсыздар оқушылар? Неше түрлі вариантпен киіне алуы мүмкін? Ай, Назира, молодец. Назира деген қыз мынау ақылды қыз екен. Так, қараңыздар. Мынау неден кішкентай болып көрінеді екен, иә? Қараңыздар, неге 20 түрлі? Бүйте саласыздар, болды, қараңыздар. Бұның үш түрлі несі бар, яғни үш киімі бар екен. Үш шалбары бар екен. Көбейту, үш түрлі көйлегі бар екен. Все, 27 түрлі киіне алады, болды. Яғни осындай түрлі есептерде просто бір-біріне көбейте саласыздар, болды. Яғни үш түрлі, үшеуін көбейте саласыз, болды. Даже мына ана типа, вот оның аяқ киім бар десе, да, еще мысалы, аяқ киім бар. Үш түрлі аяқ киім бар дейтін болса, еще. Білмеймін, бұнда аяқ киім бар ма, білмеймін ғой. Мысалы, вот үш түрлі аяқ киім бар деп қарастырайық. Вот мына жері, давайте, үш түрлі аяқ киім болсын. Осы үш түрлі аяқ киіммен тағы да не десе, үшін аяққа қосыласы болды. Үш көбейту дейсіз да. 81 түрлі киіне алады дейсіз, болды, есеп шығасылады. Түсінікті ма? Еще мынандай нелер бар. Мысалы, осындай есептерде көбейте саласыздар, болды. Бір түзудің бойында 8, мысалы, бір түзудің бойында, мысалы, давайте, 4 нүкте болсын. Бір түзудің бойында оған параллель, давайте, 5 нүкте болсын. Қараңыздар, мына жерде 4 нүкте, оған параллель 5 нүкте болсын. Осылар арқылы неше түзу жүргізуге болады дейді. Қараңыздар, бұл жерде де мынаның тактикасы бойынша қолданамыз. Яғни, сіз мынамен біреу жүргізіп аласыз, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, дұрыс па? Мынадан бесеу жүргізіп алады. Дәл солай мынадан амандасу сияқты емес та бұл. Мынамен түзу жасап қойды ғой деген әңгіме жоқ та уже. Мынамен жасайды, бесеу. Демек, осындай түзулердің тактикасында да сіз бүйте қойсыз, болды. Мына жақта 4 түзу ма? 4, астында 5 түзу ма? 4-ті 5-ке көбейтесіз да. 20 дей саласыз, болды. Түсіндіре алдым ба, балалар, е? Яғни, мына жақтан 10 түзу десін да, мысалы да. Мына жақтан 10 түзу, астынан 10 нүкте, астынан 20 нүкте берілсін. Осылар арқылы неше түзу жүргізуге болады десе, 10 көбейтілген 20 дейсіз да, 200 деп жаза саласыз, болды. Түсінікті ма? Яғни, бұл комбинаториканың көбейту бөлімдері болып салады. И осындай есептерде біз просто бір-біріне көбейтіп жасамыз, и все. Есеп абсолютно шығасылады. Сіздер бүгінгі тақырыптарда біз бүгін неше түрлі вариант жасауға болады. Тері орналастыру, алмастыру үшеуінің айырмашылығын көрсеттім, және де көбейту тәсілдерін көрсеттім. Қазір осыған байланысты есептерді жіберемін. Барынша шығарыңыздар. Шығарамағандарын жаңа группаға ашып қойдым, сол группада аудиомен түсіріп жіберемін, көмектесемін да былай. Соны кешеден бері қолға алмапсыңдар. Сонымен сол оқушылар бүгінге осыны немізді аяқтап тастайық. Жақсы түсінікті болды деп ойлаймын. Ай, молодец. Бәрекелді. Все, оқушылар, қазір үй тапсырмаларын жіберем. Осы сабақты көріп болғаннан кейін көрмеген нелерің болса, сабақта көрсетіңдер. Все, түсінсеңдер болды. Все, онда оқушылар жақсы. Жақсы, онда оқушылар, давайте.